Есен Елеукен, Қазақстан КВН одағының төрағасы, тележүргізуші. Менің әкемнің аты Баймұхамбет Елеукенов. Ауылдағы ұсыны Баймұхамбет деп ешкім атамайды. Бәрі Байхат дейді, қысқартып айтады. Сол Елеукен атамдан негізі 8 бала болған. Соның тірі қалғаны 4-ю, ең үлкені Ағипа деген апасы болды, содан кейінгі 3 жыл, соның үлкені менің әкем болды. Мен енді үйде 10-шы баламын. Жалпы әкем ерте жұмысқа араласқан, сол өзінің бауырларын жетілдірген. Көп жылдан бері ферма басшысы болған, мал дәрігер болған, сабақты жақсы оқыған дейді. Енді ол кезде түсінік солай болды ма, сол жаңағы техникумды бітіргеннен кейін ауылға қайтып алып келген, ары қарай оқығысы келген, бірақ әке шешесі енді ол кезде сондай бір түсінік болды ғой, алысқа оқыту болмайды деген секілді. Мен енді есім жиғанда сол 5 жаста біз сол әкеме ұсыныс жасаған екен, комсомол жастар бригадасы деген болған, ол кезде жаңағыдай мектеп бітірген жастарды мал бағуға алып қалады, қой бағуға. Сол кезде әкеме ұсыныс жасап, ең алғашқы ауылдағы қайнар деп аталатын комсомол жастар бригадасын басқарған. Мен сол кезде есімде 5 жаста едім, 1978 жылы сол ауылда болдық. Содан бері малдың басында болдым. Үйге көп қонақ келетін еді. Есімде әйтеуір қонақ үзілмейтін еді. Енді басқалар білмеймін, әйтеуір қырқымшылар да, дәрі құятындар да, санақ, жаңағы қойды санайтын адамдар да, санақшылар да, солардың бәрі біздің ауылға келеді. Қонақ үзілмейтін еді, кейде біз оны түсінбейміз, баламыз енді. Сауатты еді, жан жақтан хабар бар, әйтеуір облыстық жаңағы депутаттар болатын еді, сондай бір жиналыстарға баратын еді. Балалардың бәрін оқытуға тырысты. Енді ол заманда жоғары оқу орнына түсу деген ол оңай нәрсе емес, бірақ балалардың жақсы оқуына соған барынша септігін тигізді. Қыздарын жақсы көрді, бізді де жақсы көреді ғой, бірақ дегенмен мен кейде бір өкінем ба білмеймін, қатты аса көп сырласып көрмеппін. Бірақ енді сол кісінің жасаған жаңағы шаруасына, сол кісінің жасаған жан жақтағы іс әрекетіне қарап отырып тәрбиелендік қой. Ол енді көпшіл бол, дос жина, ол кісінің тек қана есімде қалғаны тек қана осы өзіміздің ауылдың басқа адамдары емес, сонымен қатар өзге ұлт өкілдері де үйге көп келетін еді. Әсіресе аудан орталығында 2-3 досы болды. Сосын жаңағы жүн жинайтын бір шешен ұлтынан өкіл болды, орыстардан да болды, әртүрлі болды. Білмеймін қай тілде сөйлесетін, әйтеуір солар бала шағасымен үйге келіп жататын еді. Олардың балаларымен қай тілде сөйлескеніміз есімізде жоқ, бірақ сондай әйтеуір барша қызықтырып отырды. Оқимын деген баланы еш уақытта жолын қақпайтын еді. Сосын бір ұстанғаны бар енді, мектеп бітіреміз ғой, міндет түрде бір жыл ауылға алып қалатын еді. Қыз бала болсын, ұл бала болсын жұмысқа салады, сосын барып оқуға жібереді. Негізі енді бала кезден жұмысқа кірістік қой, ауырын да көрдік, ондай бір ешқандай еркелету аса қатты болған жоқ. Бұл енді қазір мысал үшін маған өте көмегі тигізіп жатыр, себебі қиыншылық көрмесең, сондай барлық сондай сатылардан өтпесең қазіргі жасап жүрген шаруаларың мүмкін соның арқасы шығар деп ойдамын. Кейін енді зейнеткерлікке шықты. Сосын жалпы ауылда бір жиналыс болсын, басқа бір ортада болсын, мысал үшін енді бір сөйлейтін елдің алдына шығып сөйлейтін ақсақалдар болады ғой, сондай бір алға шығып өз ойын анық айта алатын, осы бір туған өлке деген бір республикалық телеарнада шыққан бағдарламада сол кезде жаңағы сұхбат беріп жатқан есімде, сол кезде бұл баламды басшы болады деп ойлап едім, бірақ өзі несімен кетті, жұрттың президенті ойынға келіп отырады, бұл жүр бір бөлмелі үйде деп сөйтіп кішкене наразылық әзіл деп айтқан. Кейін енді астанаға көшіп келгеннен кейін сол жылы үй алып, осы үйді көрсетіп,
Астананы көрсөтөм деген кезде өмүрдөн өттү. Соңгу жылдары кичине ауырынкырат. Бирок анда соңгу осы хабар белгилүү болгондон кийин сүйлөштүк кой жалпы. Сөзде не ойуң бар, сол бауырларыңа кара деген сыяктуу сындай өз ойун айтты. Бирок эң басты осы көпчүл бул. Ишиңге жамандык жасама, баарынча жакшылык жаса. Кибир мінезім соған келетін сияқты, кейбір мына. Мен де үйге қонақтың көп келгенін қалаймын. Мен де айтып осындай бір ортада жүргім келеді. Мүмкін соған ұқсаған шығармын деп өзім білемін. Сосын жалпы жақсы әкенің аты, жақсы әкенің есімі баласына 40 жыл азық болады дейді ғой. Кейде осындай бір үлкен кісілер ауыл жақта кездесіп қалған кезде бәрі бір сағынышпен еске алып атады. Соған қарағанда бір өзінің орны бар. Адам деп мен қалдым. Сосын 39 жасында дүниеден өтті. 2012 жылы тамыз айында ол кезде де бір сондай жағдай болды. Ұшаққа мініп бара жатқан кезде хабар естідім. Ұшаққа мінейін деп жатқан кезде бір регистрациядан өтіп отырсың, ол тіркеуден. Сол кезде телефонмен хабарласты. Ойыңды айта алмайсың, жан-жағыңдағы барлық адам, таныс емес адамдар, өзің басқа қалаға ұшып баратсың. Сол кезде бір сондай сезімде болдым. Кейде ойлайсың ғой, мына жағдай, мына жағдай деп. Әсіресе қыздар көп еске алады. Әкем қыздарын, менің енді апаларымды өте көп еркелетті. Ұл деп қыз деп өлмейтін еді, барлығына еншісін берді. Міндетті түрде жаңағы малы болу керек, міндетті түрде мынадай болу керек, үй болу керек деген сияқты. Барлығын аяқтандырып, барлығын оқытып, сосын барып өзі осылай өмірден өтті. 82 жасқа қараған жасқа өтті. Біреулер той ғой, үлкен ғой дейді, бірақ енді ол әке қай жаста болмасын, ол той деп айта алмас едім енді. Былай аса көп бізге салмақ салғызған жоқ ол кісі. Мынаны алып бер, мынаны былай қыл, мынаны мына жерге апар деп. Әйтеуір ең бастысы менің жақсы жүруім, осындай бір дәрежеге жеткен сол кісілердің арқасы ғой. Бірақ енді бір бұзық болып, жаңағы біреудің басын жарып, жаманатқа қалған жоқпыз. Соған кейде қуанатын. Мысалы үшін басқа да семьялар бар, басқа да отбасыларда бір балалары шаталды. Немесе бір жаңағы бұзықтық жасап қойып, немесе бір ажырасып, немесе жаңағы үйге қайтып келіп, ондай жаңағы отбасымызда ешқандай не жоқ. Оның өзі үлкен, былайша айтқанда қазіргі уақыттағы бір тәрбиенің нәтижесі ғой. Сол жағынан келгенде, мысалы үшін мен өз бауырларыма, мен соны мақтан тұтамын, барынша соны. Кейде енді мысалы бірде бір бала біздің үйдегі бір жаңағы біреудің көмегімен оқуға түскен жоқ, өз еңбегімен, өз білімімен түсті. Сонысы мен мақтанатын еді әкем. Енді андай жиын садақа тойда болады ғой, сол кезде жаңағы құрдастары немесе жаңағы ауылдастар бәрі, әй сен балаңды көрдім, балаң шығып тұр деген кезде сол кішкене мақтан тұтады ау деймін. Көршілер айтады, сен балаңды көрдік, теледидардан шығып тұр, анау шығып тұр деп. Сол кезде айтамын, әу енді кішкене дұрыстап жиналып жүр. Бұрынғыдай не айтпа, сен қарапайым ғана кісі емессің, сен Есен Елеукеннің әкесісің деп айтамын ғой, қой қайдағыны айтпа деп өзі сондай бір көңілді кейіпте қалатын еді. Кейде әзілдесеміз, енді ол кісі де былай бір шымшып, мақтамен бауыздап бір айтып жіберетін әзілдер бар. Жаңағы елдің алдында тұр, бірақ енді бас бұзар болып бір мінез көрсеткен, ондай мінезі болған жоқ. Ондай мінезі мүлдем болған жоқ деуге де болады. Барынша сондай бір ашық, өзінің ақылын аямайтын, кейде бір жіңішке бір білдірмей бір айтқан ақылы кейін уақыт келгенде дәл сондай болып тұратыны кейде таңғалдырады. Ол енді бір уақыт өте келе, тәжірибемен өте келе сондаймен келетін қасиет сияқты менің ойымша. Анамның есімі Балзира, Балзира Спанқызы, қазір 80-ге толады биыл. Ауылда, Шалқарда
үлкен ағамның қолында. Анам негізі бір үйдің үлкені. 8 қыз, 2 баланың ортасының үлкені. Өзі кемпірдің қызы болған, атасының қызы болған. Анам кішкене шамалы қатаңдау болды бізге. Қатаң, жағы шынайы. Біз 11 баламыз, отбасында 11 баламыз. Ең үлкен ағам мен ең үлкен апайым дүниеден озып кеткен. Қазір енді 9. Немерелердің саны 40-тан асып кеткен. Шөбереде сол 30-дан астау деп. Анам тәртіпке мықты болды. Егер кішкене бір бұзықтық жасап қойсақ, орнымызға қоятын еді. Бірақ адал болды. Яғни бәріне көмектесу. Еш уақытта мысалы енді кейде жеңгелеріміз бен ағаларымыздың арасында кішігірім әңгіме болып қалады ғой. Ол уақытта ана міндетті түрде келіндерінің сөзін сөйлейді. Балаларын орнына қойып қояды. Сол жағынан алуға болады. Сосын ол кісі де көпшіл. Бүкіл барлық жаңағы жан-жақтағы ағайын туысқа бәріне көмектесіп отырады. Әлі күнге шейін мысалы бір екінші, үшінші бір деңгейлес ағайындар болады ғой, солардың бір жағдайы болмаса, анаң жағдайы болмай жатыр, анаға мындай беріңдер, мынаға мындай беріңдер деп кәдімгідей тапсырма беріп отырады. Ол кісіні тыңдау керек. Енді ол кісі 2-3 әжесінің қолында тәрбие көрген, ертерек әкеме тұрмысқа шыққан, 17 жасында, 16-17 жасында тұрмысқа шыққан. Астанаға жылына 2-3 рет келіп тұрады. Келет, ойлайсың енді бір ай жатады, екі ай жатады деп, қаяқтан бір 3-4 күннен кейін бүкіл ауылдағы мал, ауылдағы бүкіл шаруа соған қарап тұрған сияқты қайтайын деп шығады. Сосын ойбай билет жоқ дейміз, анау деп, мынау деп шамалап ұзартамыз. Күніге былай кесте жасап, көңілін аулауға тырысамыз. Бізбен бірге Бурабайға да бар, Баянауылға да бар. Әйтеуір осы жақын жерде қай жерде не бар, сол жердің барын апарып көрсетуге тырыстым. Кейде біз өзіміз жолдан шаршап қисайып келеміз, ол кісі жоқ. Кәдімгі машинаның алдына отырып алады, немесе артына отырып алып, аяғына шейін барады, барлығын көреді. Күніге 2-3 рет хабарласып тұрамын. Таңертең міндетті түрде хабарласады. Қалай, аман есен көрдіңдер ме? Анау қалай, мынау қалай? Кейде бір жаңағы бәрі жақсы ғой, бағана ғана сұрадың ғой деп айтып қалып, тілімді тістеп қалған кездер болады. Жалпы ата-ана баласына жаманшылық ойламайды. Барынша тәрбие береді. Ата-ананың қадірін бала болғанда білесің дейді ғой. Мейлінше сол ата-аналарды хабарласып, олардың көңілі ең бастысы сенің өзіңнің қалай ұстап жүресің, қалай ортада жүресің. Егер бір жаманшылық істеп жүрсең, оларға да саған емес, оларға екі есе ауыр болатыны анық. Сондықтан да барынша ата-ананың көңілінен шығып, хабарласып, көңілінен шығу деген не? Ол өзіңнің жұмысыңды істеп, өзіңнің барынша ортада жақсы жүруің, жақсы өмір сүруің, жан-жаққа сыйлы болуың. Ол мысал үшін көп жағдайда біз қазіргі таңда баланың өзінен көрмейміз ғой. Балаға кім тәрбие берді? Мына әке-шешесінің тәрбиесі осылай ма деген сөз ол әке-шешесіне ауыр тиеді. Сондықтан да барынша осы әке-шешесінің көңілінен шығу керек. Қазіргі таңда кейбір ата-аналардың тәрбиесі де балаларына дұрыс болмай жатады. Мысалы үшін ажырасып жатады, басқа жағдай болып жатады. Бұның бәрі балаға да үлкен бір зиян тиеді. Сондықтан да бәрі бір-бірімен тығыз байланысты. Ата-анамызды қадірлейік, ұмытпайық, хабарласайық, жиі хабарласып тұрайық, жиі қуантып тұрайық. Оларға бір аспандағы айды алып беру, немесе бір жаққа апарып, бір жаққа шығару емес. Ең бастысы сол өз отбасында жақсы асырап, үлгілі болып отырсаң, соның өзі жеткілікті деп ойлаймыз.